Kırgızistan. Söylüydü Maxaşqala. Amansınız ba? Россиянын радиосунун FM'nin Maxaşqala boyunca 105.6 толкунунда, Дербент boyunca 104.9, МХСР boyunca 101 толкунунда ана тилимиздеги сүйлөшүүлөрдү басылайбыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Әлі соғыс жылдардың балалары деген сөйлесуді береміз. Онда сіз аяулы радио тыңдаушылар, Ноғай районының Қарасу ауылының жашаушысы Енали Капиевтің, Тарумов районының Новодимитриевка ауылының жашаушылары Абубекер Қойлыбаевтың ем Исламали Машаковтың ескерулерін есітерсіз. Айтып озайык, 1941 жылдын 22 июнунда немец фашистлери Капылыстан аталымызга шапкынлык этип, халкыбызга үкөн азаплы, кара кайгы акелгенин биз баарыбыз да аруу билебиз. Бүтүн да биздин ясы үкөнлөр. Солардын бириси Али биз сөз бардыраак Енали Абдулла уулу Капиев. Ол өзү Ногай районунун Карасу ауылынын жашоочусу, эс ветераны, ясылардын насихатчысы. 90'a ayak basıp durgan bolsa da, parahat durup bolmaydı. Üşülükkü ikon paydası tiyedi. Kolundan kirgen kulluktu eteydi. Dav yıllarda nemisler geldi de bizde ağıldan kokku çıkardılar. Nemisler geldi de ağıldan geldi de. Biz ağıldan altında ikon yılga var edi. Hadi şunun oğrunu var şu yılgada. Kalın kamız sonda gibi aketti bizde verimizde. Soyerde durduk. Baka nemisler gelip ketkenşe. Al üyümüzde turdu salatlar biraz zaman o köpşe uzak durmadılar ona. Ama sonra da nemisler gelip ketkenşe kurbanı son. Biz kaldık anamızın kolunda soydu. Anamızın açtık kapımız işleydi anaydı. Biz de şu hasta hasta sonunda kalpozda ай өтпөк борсуга деп бир кетке бизде акетип сондо бөжөк мөжөк бөжөк чөп кийди аны астын атна бир замандарда келген о саранча деп шегертке келди шегертке келди деп сондо лаган шелек мелек менен тагыр дугур этип куудура таган эди куудук күйөтүк сондо астыкка бөжөк болуп турган заманда сонун бутылка менен жыйнап астыктын ичинде кирип жыйнайтаган жыйнап сонан кийин çocuk beret çocuk kabiremiz sonra bizge yazat yeşillik akındı yine anımızda sonra bizge üst üste beredi şay bulan beredi ve pek arpet pek o zaman da sonra tüm yaşayıp durduk davdan atan biz bir sıfır apaldık kalıp gelgene sonra bizge hükümet diyeti vayna de bizge payok bir tane de kıyım mi verildi bizge az produkt verildi şeker şay, her bir zıtlar gibi etanetiz gibi bir etanet be. Sonra alıp sonunda biraz güvenilen etanet. Sonra diyeti güvenli de bizge akşar bir etanet de ay ay çayın neşe haber etmemizin bir ismet verir, mert de var. Sonra akşar da mınan da var, kişiye kömük oldu bizge. Кайдай кыйынлы авыр йыллар болууна да карамастан көплөгөн балалар деп болуп, Енали Капиевти билимдүү болмага шалыскан. Сара ауылдан 3 чакырым жаяу жүрүп, Нариман ауылына мектепке окумага келе таган болгон. Аны сосу жылдарды ясы үкүн булай деп эскереди. Шүшүгө деген окудум. Толбоев шаарыште бар эле бакырбыз күн сол бизди окуткан. Ал шон балдар бар Нариманда. Сосун мен Начакам келдим, Мурат Бөлөкаев келдим, Мурат. Давдан келген соң мени жыйнап алды өзүндө. Zatta fırsatı bu Nariman'da. Sonra sonunda olardım onunla da durup şehirde internatta da okudum biraz zaman. Şimdi 3-4 ay okuyorsun bir yerde. Sonra son Naşakan gelince Bulat de bari enesi geldi Murat'ın o koy bağladı. Yazdı yazdı şöyle sonunda kosulup koy bağladı hani. 1956 yıldan alıp 1959 yılga deyim Енали Капиев әскер сырасында ерлік борышын Украинадың Одесса қаласында толтырған.
Ondan kaytıp kelgenden soň öz bilimin artyrunyň karyn çekken. Ленин атында совхозында тракторист, комбайнер болып әрекетін баслаған. Соң трактор бригадасында механик, малшылық фермадың етекшісі болған. Не ерде де үйкен жауаптылық сезіп әрекет етіп тұрған. Салған қиыны босына кетпеген. Көплеген сауғаларға тиісті де болған. 72-ші жылдарда комбайнерден ветеран труда деп медаль шығарды. За трудовые отличия деп медаль келді ма. Москва'dan передовик производство деп победительство соревнований деп значоклар келди. 88-ші жыл мага победительство всероссийских социалистических соревнований деп о заманда менин фирмама 18 мая акча келди. Мен соны алып her bir adam, neşe adamı da fermada işleydi. Buzavşı, tuvarışı, dayarka, malakı, voz. Berne de sonra vıkat ne, kim neşe onu işleyen yılda sonra berne çıkarıp, kumgu neşe mert gelet ağam, sonra paylaş, berne de şöyle vergim. Hanımı ilk önüne razılığımı bildirdi. Direktör Sakoza, Murat Zakiruş, Murtazay. Райкомдан да кил да поддержкалар болды ма. 1418 күн батырылды сол қан төгісілі Қарақауға. Кеше күндіздемей, еліміздің әр яшаушысы фашист шапқыншыларын туған жерімізден қуып та шығарайықтың кәрін ететаған еділер. Сосы қауға ақында біз көп затты есімізде тұтамыз, ем өмірлерге тұтып та тұрайықпыз. Неге десеңіз, Россияда ұлы аталық қауғаның майданларында атасын яды анасын, қардашын яды қарындасын, ерін яды олын жоймаған айел ең. Сосы қауғада Тарумов районының Новодимитриевка ауылының яшаушысы Абубекер Қойлыбаевтың атасы Сейпула белгісіз жоқ болған. Дау басланғанда Абубекер Қойлыбаевке 5 яс болған болса да, бүгінгі дейімде сосы 1941 жыл оның есінде дайымға қалған. Әне оның ақында ясы үйкен бұлай деп хабарлайды. Basılıp nemisler geldi. Onlar şey az idi. Müsebbetin yürüdü ağın idi. Bilmeyim mi razvedkası mı? Neyse oramda yürüp onlar müsebbetin salıp yürüdü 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 ağın idi. Ne bileyim aşama bir zat izleyip olgan bu arada soyutu oylayma ben o zamanla uğrayım. Ondan sonra askerler gelip basladı. Basılıp bir askerler geldi. Yasıl şenelli giyilgen. Biz sonundan, ben sonundan anladım, alınışı bilmemedim. Akaz ol, so nemislerin satelitleri boğandık. Rumunlar mı, solar. Adam işte ertengi turgan zamanda, o zaman işte takta pol yok, burası sılangan pol, da şire verilgen nova şaytı var vurgun. Sonunda, hani, smaladı, proживал, нужвачка, видать, голодный или полуголодный были, болган басы яриды, ойлайым. Kapkaret nasıldı smalat, çaynap. Bu çoğlardı gördük, baka, no, bula işte biz ballardan kim biliyor, yasık öldürgü, moş bu zarar etkin bu su deri. Biz, yani ballar bilmeyip şu an yetken de oy var. Ondan sonra zaman kop gitmedi, onlar da kurt durgan bu anda bizim, bizim kızıl askeri geldi o zaman da. Bizim avulga, şu artilleriski divizyonda puşkaların sürüp atlarımdan 5-6 puşka mı bilmeyin 8-5 olaydı. Sonlar sürüp gelip bizde toktadılar. Toktap sürdü. Benim ikon atamım indi, anam atasını indi, ştabını saldılar. Bizim de o zaman hani kışke iyiler 3 metre kemi uzunu 7 metre nu iyi sene yüksek daha azar. Sonda bizde sançası etti bizim iyiydi. Ne oldu? Meclisin grabatı yaka oydu. Yaka rastlığı saldı üstüne bir şey tombuşka da stol bir tabur etti. Mağa yer yok. Mağa so kalgan yer hani peşin üstü. Son üstünde oturup dura dedim ben. Ranini bulay yatkan aydın bosa su mu dese so turup barıp su verir dedim. Daha zat söz ayıp dura tağını. Көплеген совет әдімдерінде болып, ясы үйкен Абубекер Сейпула олы да дау елларында, ем оннан соңда қиынлы яшау өткен. Атасы дауда белгісіз жоқ болған. Анасы да даудан соң 1946 ел дүниядан тайған. Анасы соң сөрісіз түрбетті өзі сирот, әмі сирот етімлерді. Бәрінде, па, пасаналене, государство,
заттыр. Ина приказ был Сталина заттып. Берес детей, сирот, полусирот, полусирот. Ну, аталар йок, аналары бар. Бәрін деді. Детские дома, приюты, чтобы ни один человек без приюта не остался. И соға көрі, бізді бәрімізді ауылардан жүріп, комиссия шо детдомға етті. Мен екі старший сестрам бар еді. Вот. И мен. Но мен дедушкам сестраларымды бермеді ол комиссияға, детдомға. Бұл янында, аштан өлсе, не өлсе, янында өлсін деп. Мынау ер бала, мұны ама әкетпеу боласы деп. И сөйт мен дескі домға папады айтеді. Ну, интернат, ескіленің ауылда интернат ашылды, Тереклілде интернат ашылды. Вот, сөйтіп, сонда папады айтеді. Ну, онда уже бізді кормитлеп басладылар. Хабарының соңында бүгінгі ясарға қайдай юрау, қайдай насихат сөзіңізді айтар едіңіз деп айтпаға тілегенде? Қиын салмайырып, қиын ман яшамайырып. Өзіңіздің қиыныңыз ман тапқан ақша бәрінің тәтілі болады, игі болады, сыйлы болады ақша. Надейс етпей ярамас, өзіңізге надейс етіп. И будущемді солай етіңіз, и балаларыңызды солай үйретіңіз. Айтылған ауылдың яшаушысы Исламәлі Қуандық ұлы Машаков дау басанғанда 6 жасында еді. Үйкен еліміздің бәрі де халықарымен бірге оның атасы Қуандық Машаков та нәлет шақырылмаған қонақларға деп күреске шықты. Исламәлі 8 жасындағы әптесі, 2 жасындағы інісі мен анасының қолында қалды. Қапылыстан басанған соғыс жылын есіне алмаға тілегенде: «Ой, Алла сақласын. Бізге ол заман қалқоз дан анамызға нормы береді, тәукемізге. Ол ішлерді нормы да кеп бізге береді, ақшыл деді ол. Тоды мен ата айтамын. Сол менің мамам ауырды. Аппен баратынмен інім 2 жасында. Олар жоқ әлі бір өсті. Ал ненне дейінен кеттім, тілен жүрдім. Сонда кіріп бір абай болсын ма. Зәрім жасында айттым ал сен кіріп өтіп тілеме деді. Өтіп бір өнде де жоқты. Кіріп қолдың сол дейді. Халық не тапқан соны береді саған. Сол бізге маған дорба да жасап берді. Осым келдім мен пока плавком сау болғысай. Тіленіп, қырқекесі жыл. Армия тұрды. Оны мен соңынан білдім. Книгасын оқын, Путь первый гвардейский деп книга бар еді. Сонда біздің соғыстың ауылдың заты да бар. Слевкамен соға келіп. Кетеділер Пятигорский ветке ала. Путь первый гвардейский деп. Вот, мен соны оқығанмын. Интерес оқыту мен сатып тұрамын. Оны мен біздің соғыстың затқа библиотекаға подарок еткенмін. Олар да келіп біздің мұнда сенатқа қосқан. Мұнда болмады ол, егер біреуді присвоить етпеймін осы дүниеге. 90-ға аяқ басып тұрған ауыл жашаушысы, жастардың насихатшысы Исламәлі Қуандық ұлы Машаков бала заманынан алып, жашаудың ауырлығын басынан өткерген ақынды хабарын бардыра келе бұлай дейді. Ол заман какой-то символ бар еді племеге. Колхоз болсын, жатбұдат болсын, производство болсын, завод болсын. Вот, все это сенкі деп айтатаған еді. Вот. Әлі білмеймін жастар. Ну, осы менің айтуым жастарға сол. Жақсы жолмен жүріңіз. Тобы бізден соң сіздің балаларыңызға да айтпаған хабар болсын. Тобы біздің атамыз былай-былай шіреген. Мұншаға құлық еткен там. Былай басыдене сабай деп вот сол. Менің жастарға айтайын сол. Айтып озайық. Қар, боран демей, кеше күндіз еліміздің әр яшаушысы фашист шапқыншыларының туған жерлерімізден қуып шығарайықтың кәрін ететаған еділер. Тек бір Ноғай районының 2500-ден артық әскершісі ясы қарты демей қауға елларында ерліктің емегеттіктің үлесін көрсеткенлер. 1500-ден артық ауылдастарымыз фашист әскерімен бәтірше соғысып дау майданларында янларын берділер. Әне сонан себеп біздің қайғыруымыз ем қасиетіміз бек ұлы. Сонан себеп еңу үшін өктімлігіміз ұлы. Сонымен бүгінгі сөйлеуіміз бітеді.